Құрметті оқырман қауым, бүгінгі таңда Ақтоғай орталық кітапханасының балалар әдебиет бөлімінен бүлдіршіндер өздеріне ұнаған кітаптарын таңдап алып оқи алады. Дәстүр бойынша жылдан жылға біздің қорымыз жаңа кітаптармен толықтырылуда. Соңғы кезде түскен кітаптар: ертегілер, көркем шығарма, әдеби оқулықтар және тағы да басқа. Атап айтсақ, «Чудесные русские сказки», танымдылық энциклопедиялар, «99 секретов математики», «Суперзавры», тағы басқа. Бұл кітаптар сіздерді көп жаңашаларымен қызықтыра алады. Ұсынып отырған кітаптар орта буын оқырмандарға арналған. Осы жоғарыдағы аталып кеткен жаңа кітаптар бізге жаңа оқырман әкеледі деген сенімдеміз. Келіңіздер, оқыңыздар.